Kurmangazı ауданында ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің төл мерекесі салтанатты түрде аталып өтті. Несібесін мал мен жерден тапқан аудан тұрғындары үшін бұл мерекенің орны ерекше. Өңір экономикасының маңызды секторы агроөнеркәсіп кешені. Бұл салада 2,5 мыңға жуық заңды тіркелген ауыл шаруашылық субъектілер жұмыс істейді. Оның 1,5-нан астамы жеке кәсіпкерлер. Құрманғаз ауданы елдің ауыл шаруашылығы саласының дамуына елеулі үлес қосып отыр. Бүгінде елді мекенде 4 ауыл шаруашылық құрылымы, 633 шаруа қожалығы, 3 өндірістік ауыл шаруашылық кооперативі қарқынды дамуда. Құрманғаз ауданында 4 түрлік мал өсіріледі. Және егінмен айналысады. Балық шаруашылығымен айналысады. Ауыл шаруашылық құрылымдар бар біздерде, асыл тұқымды мал өсіріледі. Ya ol Құрманғазы өндірістік кооперативі асыл тұқымды Еділбай қойын өсіреді көп жылдан бері. Сонымен қатар сүйіндік жауапкершілігі шектеулі серіктестік бар. Бұл да асыл тұқымды Еділбай қойын өсіріп келеді. Жауапкершілігі шектеулі Ақжұнас бар Құрманғаз ауданында. Сонымен қатар Мақаш өндірістік кооперативі осы асыл тұқымды Еділбай қойын өсіріп осы халыққа қызмет жасап отыр мал тұқымын асылдандыру мақсатында. Салтанатты жиынды алдымен аудандағы ауыл шаруашылығының жай-күйімен жіті таныстыратын баяндама тыңдалды. Кейін салаға өлшеусіз еңбегін сіңірген мамандарға Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің құрмет грамотасы, еңбек ардагері медалі мен ауыл шаруашылығы саланың үздігі төсбелгісі табысталды. Ауданымызда сонымен қатар қосыс өркешті жемалы бар асыл тұқымды. Және жабы жылқысы бар, жабы тұқымдас жылқы өсіріледі. Балық шаруашылығы да бар бізде. Балық шаруашылығы биыл өнімді берілген лимитті жақсы орындады. Лимиттің 98%-ын жарты жылдықта 98%-ға орындады. Әлде мына қазір күзгі науқан бар. Әлде де сол өнімін науқанның аяғына дейін өндіретін болады. Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылық министрлігінің бұйрығыменен қазақтың ақбас сиырын өсіру палатасына Құрманғазылық шаруа қожалығы еніп, ғалымдардың көмегімен заман талабына сай ғылыми жұмыстар жүргізуде. Сондай-ақ ауданда бұрынғы балық зауыттары модернизациялаудан өтіп, жаңа цехтар іске қосылуда. Нұрислам Құмар, Ақтілек Абайқызы, Болат Рахметұлы, Құрманғазы ауданынан.